Шымшыма сөздің шебері осындай тақырыпта белгілі журналист, сатирик ақын Бақытжан Сәбитұлының шығармашылығына арналған кездесу кеші өтті. Бір өңір бір кітап акциясы аясында аймақтағы кітапханалар желісі бір ай бойы қаламгердің шығармаларын насихаттап, көпшілікті кітап оқуға шақыруда. Ақынның әкесі Совет Әлімқұловтың туған жері Тұрар Рысқұлов ауданы Құмарық ауылында өткен рухани шара жайлы тілші баяндасын. Құмарық ауылындағы Бақытжан Сәбитұлының кездесугеші ақынға арналған көрмені аралаудан басталды. Ұлттық өрнекпен өрілген туындылар, қаламгердің балалық шағы және ата-анасының суреттері бәрі осында. Шығармашылық бұрышында жас өрендер ақынның өлеңін жатқа айтты. Шопен, Бетховен, Бахтан өлмес туындыларын сомдаған. Ал сен кімсің? Бұнда қайдан жүрсің? Мен өз ел, өз жерімде жүрмін ғой. Қазақтың өлмес рухында жүрмін ғой. Мәдениет үйінің үлкен сахнасында сатириктің сан қыры көрініс тапты. Ауыл өнерпаздары қаламгердің түрлі шығармаларын сахналап, өлеңдерінде оқуда. Уытты әзіл, әдемі юмор, әртүрлі әуен мен өлеңге кезек беріліп көрермен қол соқты. Әкесі де ақын еді. Совет Әлімқұлов. Ол да керемет ақын, бірақ Бақытжанның сәл ғана несі ерекшелігі бұл сатира жағына кетті. Бұл мен ғой, ерін туралы ертегі, тағы бірдеңе дейінші, қоянның құлағы неге ұзын. Осындай бірнеше кітабы жарық көрген қаламгердің соңғы жинағы хайп пен лайк. Өткір әжуа сынсқаққа толы кітаптың ауылында тұсаукесер рәсім өтті. Құлындарым, жалғасым болашағым, қайтаралған көктемім болашағым, мен үшін келе жатса күз ұқтап, сендер үшін басталсын тамаша күн. 40 жылға жуық қаламын қару еткен Бақытжан Сәбитұлы журналистикада еңбек етіп келеді. Әңгімені әзілмен әрлеп, өлеңді өмірдің өзін өрет. Ерекшелігі сол диалогқа шебер. Замандастарының айтуынша қаламгердің адамгершілігі де кемелі. Өлеңге келгенде, шығармаға келгенде бір от алып кеткендей жанып тұрғандай болып көрінеді екен. Бүгін біз соның куәсі болдық. Сондықтан ары қарай да айтарымыз шығармашылық табыс тілеймін. Әкім ақынын іздесе қасиет, ақыны әкімін іздесе қасірет деген бірде қазақтың шырағасы. Атамекенге келген ақынға аудан әкімі жарты сағат уақыт қимағанымен ауыл әкімі мен мәдениет саласының басшылары қаламгерге шапан жауып құрмет көрсете білді. Дәурен Доғырбай, Жалғас Саңғалы, айқын ақпаратты.